Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Мұхит теңіздерінің сыры мен құпиясын әлі күнге дейін шеше алмай келеміз. Құдіреті күшті Алла Тағала алып мұхиттарды түрлі ғажап қылып жаратқан. Қасиетті Құран кітапта екі теңіздің арасында бейне бір көзге көрінбейтін көпір бардай қосылып тұрғаны жайлы жазылып кеткен. Құрамы сұйық судан болған теңіздердің өзіндік аймағы болып, бір теңіздің балығы түгіл суларда араласпай тұруы дегеніміз бір қарағанда ақылға сыймайтын көрініс. Бүгін сіздердің назарларыңызға 14 ғасыр бұрын Құранда жазылып айтылған бір-біріне қосылмайтын теңіздердің ғажабы жайлы айтатын боламыз. Тамаша көрілім болсын. Сұйық заттардың өздігінен қосылмай тұруының өзі физикалық тұрғыдан түсіндіру қиын. Оның үстінде алып мұхиттің екі бөлініп тұруы енді нағыз ғажайып дүние. Дәл осындай ғажапты ашушы Жаки Куста Аляскалық аймақта орналасқан теңіздердің қосылмай әр теңіз өз аймағында ағып жатқаны күллі әлемге паш еткен. Теңіздердің арасында бейне бөгет салып қойғандай. Ең қызығы сол, екі теңіздің жәндіктері мүлдем өзге теңізге кіріп араласпайды. Өз шекараларынан келеді де кері қайтып кетеді екен. Бұл ғажапты тексере келе ғалымдардың барлығы анықтағаны, түсі мөлдір теңіздің суының тұзы аз екен, ал сәл лай түсті көлдің тұзы 5 есе көп болып шықты. Тұздан туындаған қысымның кесірінен теңіздер бір-біріне қосылмайды делінген. Ал енді тұзды суға үйренген жәндіктер тұзы аз, тұзсы суда жүз алмайтын көрінеді. Ең таң қаларлығы сол, екі теңіздің аймағы тым үлкен болып келеді. Осыншалықты ұзын аймақта сулардың қосылмай тұруын ғалымдар қанша зерттесе де нақты шешімін айтып таба алмаған. Құранда айтылған арасында көзге көрінбейтін пердесі бар қосылмайтын екі теңіздің ғажабын тамашалағыңыз келсе, Дат елінің Скаги қаласына барсаңыз көре аласыз. Жергілікті халық бұл екі теңіздің бірін солтүстік теңізі мен Балтық теңізі деп атайды. Тіптен екі теңіздің жел айдаған толқындары бір-бірімен соғысқанда теңіздің қосылған аймағы көп жағдайда көпіршік болып келеді. Дұзы аз Балтық теңізі үнемі тұнық мөлдір болып келеді. Жергілікті тұрғындар тіптен бұл теңіздің суын тұрмыстық жағдайда көп пайдаланатын көрінеді. Балтық теңізі егер солтүстік тұзды сумен шекаралас болмағанда мүлдем тұщы су болатын еді, ішуге де келетін еді дейді. Солтүстіктен екпіндеген тұзды теңіздің суы бері Балтық теңізіне қосылмағанымен, ондағы тұздың ұшқыны Балтық теңізіне түсіп, сәл ащы қылып тұрғаны содан дейді. Бірақ үйдегі стаканға тұзды су мен тұщы суды араластырып құйсаңыз, ешқандай өзгеріс болмай, сулар араласып кетеді ғой. Бұл жерденде тылсым дүниеге толы ғажап нәрсені көруге болады. Қосылмаған бұл екі теңізге ұқсас көріністі Алясканың оңтүстік бөлігінен де көре аласыз. Бұл жерде тынық мұхиты Алясканың ағысымен түйіседі. Олар түйіскен жерлерінде араласпай тұр. Енді бұл жерде тұздың қысымы дейтіндей ондай мөлшерде тұз жоқ. Не үшін қосылмай тұрғанын ғалымдар нақты айта алмаған. Тек екі теңіздің түстері әр қалай. Бірі тынық болса, бірі лай түсті болып келеді. Дегенмен бұл көріністегі теңіздердің қосылмай тұруына жалпақ теңіз болған соң қандай да бір қысымның рөлі бар шығар деген болжам нақты айтылған. Ал енді бір-біріне қосылмайтын теңіздердің көрінісін осы Алтай өңірінің кейбір ағыстарынан да аңғаруға болады. Жіңішке жарақтардан ағатын теңіздердің екпінді ағыны қатты болса да, солар бір-біріне қосылмай, әр теңіз өз ағысымен ағып жатыр. Алла Тағала қалағанын жаратушы құдірет иесі. Мен секілді қарапайым адамдарды былай қойғанда, ғалымдардың өзі бұл көріністің болу құбылысын түсіндіріп бере алмай дал болып отыр. Бұндай қосылмай тұрған теңіздер тек Аляска өңірінде ғана емес, Германияның теңіздерінен, Британиялық аралдардан да осыған ұқсас қосылмай тұрған теңіздерді бақылауға болады. Жұрт оларды көбіне аңғара бермейді дейді зерттеушілер. Құрамы сұйық судан болған теңіздердің бір-бірімен қосылмай тұруын ғалымдар түрлі физикалық заңдармен дәлелдегісі келгендерімен нақты шешімін айтып ешкімді қарқ қылып жатқан жоқ. Тек мұсылман қауымы теңіздегі бұл ғажаптардың көріп, Алланың құдіретінің шексіз екенін еске алып, сансыз шүкірлік етуде. Алла қалағанын жаратушы құдірет иесі. Ол теңізді болсын, аспан денелерін болсын өз қалауынша жаратушы. Күллі әлемнің иесі Рахман жаратқан кейбір жаратылыстарға біздің адамдық ақыл санамыз жете бермейді. Сондықтан да бүгінгі теңіздердің ғажаптарын көре отырып, Аллаға деген имандарыңыз арта түссін деген сенімдеміз. Сіздермен болған ғажап пен сондағы арнасы сау саламатта болыңыздар.